Ақмола облысында 100-ден астам қоғамдық бақылаушы сайлау науқанын қадағаламақ. Өңірдің 808 сайлау учаскесінде жүргізілетін саяси доданы республикалық қоғамдық комиссияның өкілдері бақылайтын болды. Көкшетауда өткен брифингте комиссия өз жұмысын бастаған мәлімдеді, сондай-ақ аудандар мен қалаларда семинар-тренингтер өткізу жоспарланып отыр. Басты мақсат еліміздегі саяси науқанның еркін және әділ өтуіне атсалысу, дейді жиналғандар. Біздің басты міндеттеріміздің бірі сол жаңа байқаушыларды осы заңнамалық талаптарға мынаға үйрету, өз жұмыстарын қалай жүргізу. Ол үшін оларды әрине әдістемелік материалдармен, инструктивтік материалдармен жарақтандыру керек, оларды қамтамасыз ету керек. Сосын міндетті түрде аудандарда сол жаңа семинар тренингтер өткізуіміз керек.